Кубаның экс-президенті Фидель Кастро аты аңызға айналған футболшы Диего Марадоннаға өзінің тірі екенін дәлелдеп хат жолдады деп жазады РБК. Хаттың фотокөшірмесі Латын Америкалық телеарнасында жарияланған. Алайда дерек көзінің жазуынша хатта Кастроның өз түскен соңғы суреті жоқ екенін айтылды. Атақты саясаткер 2006 жылы отставкаға кетіп, билікті інісі Рауль қолын алған. Содан бері Кастро қоғамда көрінбей тек әлсін-әлсін Эскамбре басылымына мақалалар беріп тұрады. Интерпол Януковичке іздеу жариялады. Украинаның бұрынғы президентінің есімі онлайн тізімге денген. Януковичке қызметін асыра пайдаланды, мемлекет мүліктерін заңсыз пайдаланды деген айып тағылып отыр. Киев Янукович қандайда бір елде ұсталса, оны Украинаға тапсырады деп сенеді. Парижде 1,5 миллион адам шеруге шықты. Жұрт теракт құрбаны болған Шарли Эбдо журналистерін еске алды. Маршқа әлем елдерінің 40-қа жуық басшылары келді. Марш басталар алдында жиылған жұрт марқұмдарды 1 минут үнсіздікпен еске алды. Associated Press мәліметіне қарағанда шеру қауіпсіздігін қамтамасыз етуге 5500 полицей жұмылдырылған. Европада әлемдегі алғашқы микробтар мұражай ашылды. Нидерланды астанасы Амстердам қаласында жаңа жылдық мерекеде әлемдегі алғашқы микробтар мұражай ашылды. Мұражай жәдігерлері көзге оңай көрінбейтін микроағзалардан тұрады деп жазады Мигниус. Бұдан басқа кез келген келуші арнайы аппараттың көмегімен ағзадағы микробтардың санын біле алады. Мұражайда жерде тіршілік ететін микрофлораның 1/3 бар. Мамандар экспонаттарды салуға және орнатуға 10 миллионнан астам евро жұмсалғанын айтты. Гиннестің рекордтар кітабындағы жылдың үздік жетістіктері іріктелді. Жылдың басты рекордшыларының бірі жалпы ұзақтығы 41 күн болатын марафондарды жүгіріп шыққан португалиялық желаяқ Мария Канцеау. Тізімінде 23,178 секундта секіртпе жіптен 100 рет аттаған америкалық Питер Нестлердің жетістігі де бар. 6 жетістіктің екеуі Жапон азаматтығына тиесілі. Олардың бірі фотосуретке арналған ең үлкен фонды жасаса, екіншісі атбұршақтан ірі мозаика құрастырған. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған монумент жобасына байқау жарияланды. Байқаудың шарты бойынша ұсынылған жобалар ансамбльдік үйлесімді шешіммен қорытындыланған жоғарғы идеялық және сәулетті көркемдік деңгейде орындалуы тиіс. Айта кетейік, Қазақ хандығының 550 жылдығы мен Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығын тойлауға 3 миллиард теңге бөлінеді. Өңір жаңалықтарына көшсек, Мағаджан орман шаруашылығы ауданында газ баллоны жарылып, бір үйдің қирағаны жөнінде бұған дейін де хабарлағанбыз. Қыстың көзі қырауда баспанасыз қалған көпбалалы отбасы көмекке зәру. Чеверда отбасының бүгінге дейін жиған тергеннің барлығы күлге айналды. Көршілері бастап көмек қолын созып жатыр. Отбасы жергілікті билікке де үміт артады. Жергілікті әкімдік мәселемен таныс, алайда бұл іс қалалық әкімдіктің құзырында, дейді Алмас Әлімбаев. Осы отбасының достары, тумалары менде болды, көмек қолын сұрап келді. Заңға сәйкес олар қалалық әкімдіктің төтенше жағдайлар жөніндегі бөліміне өтініш арыз түсірді, материалдық көмек көрсету жөнінде. Сонымен бірге бізден сол қираған үйінділердің қоқыстарын шығару жөнінде техникаға көмек көрсету жөнінде өтініш білдірген болатын. Біздер техника алып бергенбіз, бірақ үйдің қазіргі таңда банкте кепілдікте тұрғанына байланысты банк өкілдерінің жаңағы рұқсаты қажет болды. Мәселесін қалалық әкімдіктің құзыретінде шешу. Халыққа қызмет көрсету орталығы 14-14 шақырту желісінде қызметін жалғастыра береді. Мұқтаж адамдар бұл нөмірге қоңырау шалу арқылы мамандарды үйлеріне шақырта алады. Ұлы Отан соғыс ардагерлері мен 1-2 топтағы мүгедек қала тұрғындарына мұндай қызмет 2 жылдан бері көрсетіліп келеді. Былтыр халыққа қызмет көрсету орталығының 14-14 желісіне 618 арыз түскен. Бұл жолда мамандар 1 топтағы мүгедек Марина Каламактың үйіне барып, оның жалдамалы үй кезегіне тіркелу арызын қабылдады. Но я только вот прошу, чтобы у меня... Менің сұрайтыным тек қол арбамен қозғалысым шектелмесе екен деймін. Мына арбамен ас үйге ғана бара аламын. Басқа бөлмелерге кіру қиын. Қозғалысым қиын болғандықтан үй шаруаларымен де айналыса алмай отырмын. Тысқа лифт жұмыс жасағанда ғана шығамын. Өзге де жаңалықтар легімен 3w.rikatv.kz сайтынан біле аласыздар.